О, ё-моё. Амандасып кеттім. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Дезли KZ. Короче, мен анау рубрика ғой, короче, қаладағы өмір деген. Сол қаладағы өмір. Біз мынандай үй сатып алдық, басқа үй сатып алдым менің әкеммен бірге, анаммен бірге дегендей. Мына жақта менің әкем мен анам жатады бірге. Ойбай, ұйықтай салайық та, достар. Так, ұйықтай салайықшы. Осылай менде мына жақта мен жатамын, сол жақта ұйықтап, мына жақта ұйықтай салдым бүгінше. Так, мына жақта бізде шкаф та енді ашылмайды, бұзылып қалған, короче. Мына жақта шкаф бар, шкафтар жауып кетейін қазір, әйтпесе мүмкін. Ай, достар, ема, мен, достар, сабаққа баруым мүмкін. Сағат деген 8 болды, ема, кеттім сабаққа. Короче, тамақ жеп үлгермеймін ғой, достар, сондықтан тамақ жемей ақ кете берейік. Ах, ема, еще мынау механизм, короче. Так, мен мына жақта бізде мынандай үй біздің. Бізде әлі мына гаражымыз бар, бірақ әлі ода машина жоқ, өйткені мен әлі машина сатып алған жоқ дегендей. Мынау магазин, короче, кеттім мектепке. Так, жүгіру керек, тез тез барайық. Ана кезде, ана жақта, ана кезде ана жақта тұрған едік қой мен дейтін, ана жақта тұрған едім ғой. Қазір уже мына жақ, ана жаққа көшіп кеткенмін, короче. И мынау магазин, достар, магазин ба, білмеймін, не мынау, магазин емес секілді ма, білмеймін, магазин секілді. Ал мына жақта бізде случайно бір жер, короче. Еще мен басқа мектепке ауыстырды, ана мұғалім емес, мен басқа мектепте оқимын, екінші этажда или. Так, қазір сол өзім мектеп жағыма барып қайтайын. Так, мына жақта менің менде жоқ, мына жақта еді. Ай, жоқ, мынау асхана екен ғой, кешіріңдер. Так, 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 екінші этажда ғой мен. Так, екінші этажда өзім неме барайын, тез, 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 тез. Мына жаққа, мына жақта той, бұл жақ басқа жер екен. Так, мына жаққа барайық, мына жақта көрейікші. Так, вообще басқаша жер, вообще басқаша жер. Ал мына жақты көрейік. О, мынау точно не ғой? А, жоқ, бұл вообще басқа жер. Өзім сыныбым қайда, е? Так, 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 өзім сыныбыма барайын. Так, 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 тез, тез бару керек. Кешігемін ғой. Қайда менің сыныбым? Таппай қалдым. Айтпақшы, маған айтқан жоқ менің сыныбым, өзім сыныбымды тауып аласың деп. Короче, так, короче, мынау ай, осы. Так, бұяқ емес, бұяқ емес, бұяқ вообще басқа жер ғой. Так, мынау спортзал ма? Так, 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 мына жақ, мына жақ, мына жақ, мына жақ, мына жақ. А, иә, осы жақта. Қазір осы жақ, точно осы жақ. Так, так, мен столға қоя тұрайын. Так, столға қоя тұрайын. Ой, кешіріңіздер. Так, достар, айтпақшы, бізде сабақ бітті, мұғалім кетіп қалды. Короче, мен қалдым ол жақта. Қазір мен стоптан алып тастаймын екен. Так, иә, алып тастағанмын. Короче, ше, мына жақта мен сабақ бәрі уже кетіп қалды, мұғалімнің өзі кетіп қалды ғой даже. И бізге мына жақтан кете бер деді, не үшін алып тұрсың деді. Жарайды, мен кетейін енді, уже сабақ бітті негізі. И мен қазір үйіме баратын боламын. Так, мынау менің баяғы ана кездерде оқыған сыныбым еді ғой. Мұғалім амандасып кеткен, хотя бы ода, хотя бы балалар кеткен, өзі қалған шығар. Ал осы сияқты ол да кетіп қалған, анандайын сындырып тастайды екен үнемі сол мұғалім, ана енді сындырып кететін. Бірақ менің ағам уже өзінің ана несіне кетіп қалды, уже өзінің несіне дегендей, үйіне кетіп қалды, короче. Так, мен, короче, мынай былай жүремін, короче. Так, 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 хоп, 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 хоппа, хоппа деп жүресің ғой, короче. Айтпақшы, біз ана кафені жөндеткен болатын. Короче, мен сындырып қойдым ғой байқаусызда, соны жөндеткен. И мен ақшам беріп кеткен тұғым. И так, мен ақшам беріп кеткен тұғым. Содан кейін ше, содан кейін, айтпақшы, мен мына жақта енді үй, өзім үйіме барайын, сабақ бітті дегендей. Бірақ біздің сабақта бүгін ерте бітті, тек ғана таныстырып, мектепті көрсетіп бізді шықты. В общем, ана кезде көп жерді көрдім ғой. Енді мына жақта, короче, былай жүреміз. Мен үйді көрсетіп кетейінші. Былай былай, бізде осылай жүреміз, короче. Осы, иә, арттан шығатын есік бар ма екен? Өйткені бассейн бар тұғын еді ғой, бассейн бар тұғын еді ғой бізде. Мына жақта есік болатын шығар. Той, қайда екен шығатын есік? А, мына жақта тұғын, иә, міне, мына жақта бізде жаңағы. Ал мына жаққа мен өткен бөлімде мен бассейнге жүзуді үйренген болатынмын дегендей, короче. Уп, еще мен қап-қара көз, қап-қара болатын айырылдым, короче. Ондай менде ауру, ондай просто сондай болып қалды. Ана жақтың суы сондай, мына жақтың суы ондай емес екен. Ах, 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 ауа керек болды маған, ауа керек. Өйткені ше, жұтамай қалдым жаман оған ше. Ема, опа, мынау біздің үй дегендей. Так, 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 қайдан шығатын еді? Короче, осы жақтан шығамыз. Так, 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 мен столға қоя тұрайын, мен столға қоя тұрайын. Так, короче, мына жақта бізде кухня. Мен тамағымды жаңа ғана жеп алдым. Қалай дейді? Так, мына жақта гүл тұрады бізде дейтін. Жарғанаттар біздің үйде толып жүреді. Айтпақшы, мен жаңадан сұраймын сол. Қорықпаңыздар, короче. Бұл үйдің өзім жарғанат тиіспейді ешқандай адамға. Короче, өзім жаңа бір жарғанатты өлтіріп отыр. Короче, ана кездерде бір жарғанатты өлтіріп қойғанмын ғой. Еще бычым жарды. Ана не, бычым да жарды, короче, балалар. Мына жарғанат, үйдің жарғанаты екен, короче. Ойбай, ұмытып кеттім. Так, мына жақта бізде мынандай бөлмелер бар. Қазір мен бөлмелерді көрсетіп шығайын, иә. Мына жақта менің әкем жұмыс дегендей, мына жақта ноутбук бар дегендей, короче, ноутбук бар осы жақта. Ал мына жақта мен, мына жақта сундук бар. Сундук ештеңе қоймады, алып кетеді. Мен үйде қалған кезде алып кетеді үнемі ше. Так, ал мына жақта осы бөлмені көрсеттім, короче. Мына бөлмені көрсетіп шығайын. Мына жақта менің ағам ұйықтайтын, бірақ ол ағам өзінің сын мектебінің шаруаларымен, ағам уже мектебінің шаруаларымен деген басқа қалаға кетіп қалды, бірақ ол деген келіп тұрады. Мына жақта оның сағаты деген, мына жақта қанша сағат, қанша болғанын көре алады дейтін. Оның сундугі бар. Еще осы менің ағам бөлмесі, ол бір өзі ұйықтайды екі төсек. Солай, короче, жаман болып қалды ғой. Ал мына жақта бізде бассейн бар. Бассейн дегенде бассейн емес, мына шомылатын жер, короче. Еще мына жақта уже су бар, ана жақта су жоқ еді ғой. Мына жақта су бар, прикиньте. И мынаны алсақ, мынау деген әдемі, короче, бұл бөлме. Бұл бөлме негізі, бұл бөлмені кімге беретінімізді әлі еш білмейміз, короче. Бұл жаққа мен де жата беремін. Мына жақта ойыншықтар: зомбиді ойыншық, крипер ойыншық. Мына жақта бүйтіп ойнайды, мен ойнайды, бірақ білмеймін, осы үйдікі, бірақ біз ойнамаймыз ондайларды. И мына жақта бізде менің анамның ұйықтайтын жері. Сразу болған шығарсыздар. Розби түстен кейін мына жақта сундук бар оның. Содан кейін Розби үйге қарап отырады өзі. Ал мына жақта гүл, мына жақта сүйектің басы ойыншығы. Сүйектің басы емес, мынау ойыншық, просто сүйектің басына басы секілді. Мына жақта сундук бар. Ол мына жақта бүйтіп ұйықтайды дегенде, ол қорылай ұйықтамайды, мен анау қорылай ұйықтаймын. Ал мына жақта мен, мына жақта, короче, менің бөлмем. Бүгінше мен ана жаққа жата салғам дегенде, менің бөлмемде, короче, бассейн бар. Бассейн емес, короче, ванна бар бізде. Ванна деген тола бізде дейтін ше, ванна көп бізде. Мына жақта бүйтіп шомылып, мына жақта қол жуамын, мына жақта отырамын дегенде, сүт аламын. Мына жақта менің сағатым бар, сундугым, ештеңе қойған жоқпын. Мына жақта менің шкафым, ештеңе қойған жоқпын. Мына жақта, короче, кетіп кетті ғой. Мына кешке дейін бүйтіп отырып ғой әлі, бірақ үйге Үйді көрсету керек. Көрдіңіздер ма, мына үй деген просто дәу. Мына үй маған қатты ұнаған ше. Короче, мына үй маған ұнаған ше. Күшті ғой мына үй дейтін ше, дерзкий. Мына жақта жаңа ғана оянғанда көріп кеткенсіздер. Мен мына жақта, мен мына жақта мен бүгінше ұйықтағанмын. Ал ане ертең болса ана өзімнің бөлмемде ұйықтаймын дегендей. Мынау шкафтары бұл бөлмеде уже бұны не істеп шығамыз, көріп қойдыңыздар уже өздеріңіз. Сол жақта тура, ана жақта бір шкаф тура. Ал ой, қатып қалды, достар. Кешіріңіздер. Ал мына жақта менде, мына жақта тоже бассейн, достар. Тоже екінші этажда тоже бассейн бар. Опа, шығасың мына жақтан, мына жақта шомыласың, мына жақта қол жуасың деген, қол жуасың, шөп бар мына жақта. Күшті шай іш. Мына жақта отырып сүртініп алады адам. Жоқ, мына жақтан судан кейін ше, мына жақта. И содан кейін ваннадан жуынып алады да, мына жаққа аяғының суын сүртіп алады. Содан кейін қолын жуып алады ғой, короче. Мына жақта тоже шөп бар, иісі жақсы, әдемі. Ал міне, мына бөлмеге келетін болсақ, бізде дейтін бұл жақта менің тоже әкем ана адамдармен кәдімгідей не істейді. Ой, өзінің жұмысы, өзі болды, жұмыс істейді. Осы жақта бастығы біздің үйге келеді. Бастығы мына бастығы мына жаққа отырып жатқан, мына жаққа отырып жатқан. И содан кейін мына жақта ол сол сол ше жұмысшылар отыратын ше. Үнемі мен бақылап не істеп көрген, үнемі мен көргенде ше, көрсеткен, маған суретке түсіріп алған. Ана әкешім суретке түсіріп алған. Содан кейін тағы біреу түсірші деген. Ал мына жақта мен, мына жақта біз демаламыз кухняда. Мына кухня ана, короче, мынаның тағы мына кухня бар, короче. И осылай болады, осындай. Мына жақта мынау пеш, короче, мына сондай. Мына жақта диван. Біз мына жақта, айтпақшы, кино көреміз ғой, достар. Прикинь, мына жақта кино көреміз біз, кинотеатр, короче, дейсің ғой мына жаққа. Бірақ міне, мына жақта мен отырамын да, короче, не, мына жаққа отырып аламын ше. Ал мына жақта кино, короче, телевизор ғой, әлі өшіріп қойған ғой бұны, өшіріп қойған. Мына жақта көрсетіп кеттім ғой, иә. Қай жерді көрсеткенімді ұмытып қалсам. Так, мен ұйқым келіп кетті. Содан кейін мен ұйықтап болғаннан кейін кездесетін боламыз. Мен столға қоя тұрайын. Көзімді аштым. Көзімді аштым дегенде, таң ұйқыдан тұрдым. Тағыдан ұйықтап жатып қойдым ба? Ема, мені көрсе өлтіреді кәдімгідей. Мені көрсе не істейді, короче, өлтірмейді, короче, не істейді, короче. И мен бет қолымды жуып алуым керек қой, короче. Ұмытып кеттім, бет қолымды жуып алайын мен дейді. Бет қолымды жуатын бар ма екен? Рахмет, бет қолымды. Ой, ванна, мына жаққа түсіп жуа салайыншы кәдімгі. О, күшті. Уах, айтпақшы, мен күшті. Ема, су суда суда сөйлеуге болмайды екен ғой, есім шығып кетті ғой, аузыма су түсіп. Достар, о, күшті. Бля. Қазір ана жаққа дейін жүзіп барамын, достар. Айнар, стоп. Ема. Барынша жаңа жүзген болатын, барынша. Енді барынша күшімді салмай жүзіп барайыншы. Күшін салмасам, осындай болады екен ғой. Ох, короче, пау! У, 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 у. Достар, достар, прикинь, сіздер үшін мына дейін шығамын. Ох, достар, прикиньте, осыншаға дейін шыдадым. Ема, мекен болып кетті ғой, кешігемін осымен. Ема, осы қарап отыр біздің көршіміз, короче. Ема, әңгіме айтпау керек, жүгір. Ема, мектепке кетемін. Ана кездерде ана үйде тұрған тұғым, короче. Мына жақта не істейміз, короче, қыдырады. Ал мына жақта серуен дейді ғой, қыдырғанда серуендейді, короче. Ема, тез сабағыма барайын, мен кешігемін қазір, ема. Хух, ема, тез, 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 так, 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 тез, тез барып. Ема, тез барып, тез, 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 так, тез. Ема, хоп! Ема, қайда ана, қайда? Мына жақта ғой, иә, мен мына жақта. А, жоқ, бәрі емес, ол мына жақта тұрған ғой, иә. Ай, осы жақта әлі ешкім келмепті әйтеуір. Бұл көбісі кешігіп келетін сияқты ғой, короче. Так, мен столға қоя тұрайын.